Ұлы жеңістің 70 жылдығы қарсаңында Ақтауда алғаш рет әскери патриоттық клубтық арасында аймақтық сайыс өткізілді. Өңірдің әр ауданынан келген 8 команда әскери тәртіптің қыр-сырын көрсетіп, өзара бақ сынасты. Сайыс барысында жеткіншектер 1 шақырым жерді жүгіріп өтіп, мылтық атуы, сапта жүруі, кіртасын көтеру, автоматта шашып қайта жинау секілді көптеген әскери талаптарды орындады. 100-ден жүріп шыққандар Астанада өтетін республикалық әскери патриоттық слетте маңғыстаулықтардың намысын қорғайды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бүгінгі шараның өскелі орпаққа берер мол. Дети впервые. Мындай сайыс облыс бойынша алғаш рет қолға алынып отыр. Шараның негізгі мақсаты жасөспірімдердің бойында отан сүйгіштік сезімді арттыру болып табылады. Барлық команда сайысқа тыңғылықты әзірлікпен келіпті. Осылардың арасынан оза шыққан команда республикалық әскери патриоттық слетті бақ сынайды.